Отан алдындағы әскери борышын өтеу әр азаматқа міндет. Бір жыл бұрын еліміздің шекарасын мінсіз қорғап абыроймен оралған қарағандылық сарбаздар арнайы төсбелгімен марапатталды. Октябрь ауданды қорған істер жөніндегі бөлім қызметкерлері бұрын соңды бұндай жетістік болмағандығын айтады. Еліміздің шекарасын күндемей түндемей қорғап келген жауынгерлерімізбен тілдесіп қайтқан тілші Анар Қанатқызының бейнематериалынан көре аласыздар. Темір Ғалиев Аслан отан алдындағы борышын Ақтау қаласындағы әскери бөлімде өтеп келді. Ел ішіндегі тыныштықты күзету шекарадан басталатыны сөзсіз. Түркменстан мемлекетімен көршілес болған жерді тәулік бойы кірпік қақпай қорғаған жақсылық үлгілі тәртібі мен үздік қызмет үшін эфрейтор шенінде елге оралған. Ал бүгін екінші дәрежелі шекара қызметінің үздігі төсбелгісімен марапатталды. Отан қорғаушы күні мерекесіне байланысты Қазақстан Республика ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының 29 сәуірдегі бұйрығымен әскери контрактқа осы Құдай қаласа келесі күзде жұмысқа тұрамын, орналасамын. Сосын ары қарай мақсатыма жетемін деп ойлаймын. Аслан Темірғалиев отбасында жалғыз бала. Марапаттау рәсіміне келген анасы Дәметкен Әбдікәрімова баласын мақтан тұтатындығын айтты. Қуаныштан көзіне жас алған ана жүрек жарды ақ тілегін білдірді. Бір жыл бұрын жылап шығарып салып едім Ақтау қаласына. Жалғыз ұлым болғаннан кейін қиын болды ол кезде. Балам бақытты болсын, алда өмірінде аңсаған арманына жетсін. Ал Төлемісов Жақсылық пен Бостанов Сұлтан Жаркент қаласындағы әскери бөлімде қызмет атқарған. Сарбаздар коменданттық ұрыс бөлімінде болып, соңғы 3 ай шекараны күзеткен. Қайсарлықтар үшін қос қарағандылықтың да бұл күні еңбектері еленді. 3 ай қалғанда біз яғни комендантский ротада болдық. 3 ай, ол яғни оның алдында 7 жыл бойы солдат түспеген боевой рота. Сол үшін ебі. Октябрь аудандық қорғаныс істер жөніндегі бөлім басшылары сарбаздарымыздың осындай марапатқа ие болуы алғаш рет орын алып отырғандығын айтады. Сондықтан бұл азаматтардың мінсіз қызметі барлық әскерге шақырушыларға үлгі болуы керек дейді полковник Думан Бакиров. Былтырғы жылы шекара әскерлеріне 35 сарбаз жібергенбіз. Соның барлығы аман-есен отбасына оралды. Солардың ішіндегі 3 сарбазымызға ұлттық қауіпсіздік комитетінің председателінің бұйрығымен 3 сарбазға әскери награда келді. Шекара қызметінің екінші дәрежелі үздігі деген. Октябрь ауданы бойынша көктемгі әскерге шақыру науқаны әлі де жүргізілуде. Бүгінде 200-ден аса азамат шақырылып, 150-ге жуығы әскерге аттанған. Өткен жылы қаламыздан кеткен 20-дан астам сарбаз отан алдындағы борышын өтеу мерзімі аяқталған соң әскери бөлімдерінде қызметке орналасқан. Қорғаныс істер жөніндегі бөлім мамандары жастарымыздың әскери қызметке деген қызығушылықтары жыл сайын жоғарылап келе жатқандығын айтады. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.